Hepinize bir defa unutmayınız. Ben az söylediğim енді бір-екі үш рет қана ойнадым. Әзір білмеймін. Ойнап бірақ көреміз. Қосылып жатыр. Adam yok. Çok da Trava gittim.
Ben hazır oyun oynayayım. Endi oynayotgandan қазір енді битва аттырады ойнап көргеніміз керек. Көтерген жоқ. Ендеше біз битва аттырады ойнаймыз. Bilmiyorum енді. Өліп қалатын. Өліп қалатын. Қантара жазатын сер ойнай деп. Аны білмеймін деп кетер. Өзім бір-екі бетін алам. Проект yaxshi bitdi. Стенка жоқ па не? Стенка жоқ. Көтер.
düşüyor. Ben düştüm. Nasıl gidiyor bana bu? Wacht. First blood. Adam bitti. First blood. First blood. Bizi istemek değil. Okumamız mümkün.
Arkadaşlar az seviyorum.